Мемлекет басшысы 2025 жылға дейін еліміздегі жергілікті жолдардың 95%-ын жақсарту туралы тапсырма берген болатын. Арал ауданында осы мақсатта 31 жоба жүзеге асырылуда. Соның бірі Сазды ауылына кіреберістегі 21 шақырым жолдың құрылысы аяқталып, пайдалануға берілді. Бұған дейін Сазды ауылының тұрғындары үшін аудан орталығына қатынау қиын болатын, себебі жазда көшпелі құм жолды жауып тастайды, көктемде балшықтан, ал қыста қалың қардан жүру мүмкін емес. Енді міне бұл мәселе шешімін тапты. Батыс Еуропа Батыс Қытай халықаралық күре жолынан бастап елді мекен кіреберіске дейінгі 21 шақырым жол орташа жөндеуден өтті. Сазды елді мекені Арал аудан орталығынан 80 км жерде Шалғай орналасқан ауылдардың бірі. Бұрын енді осы жан-жағымызды құм қоршаған, аудан орталығымен қатынасымыз өте қиын болатын. Көліктеріміз қиындық көріп, батып, сынып, өте қиын болатын қатынасымыз. Шөп мәселесін дайындауда да, өзімізге тұрмыстық қажетті заттарды әкелу жағынан да өте көп қиыншылық көретінбіз. Бұрын аудан орталығына 2 сағат көлемінде әрең дегенде қиыншылық көріп жететінбіз. Қазір бір сағатқа жетпей барып. Тағы бір жаңалық. Келесі жылы ауыл көшелерін жарықтандыру жұмыстары басталады. Сондай-ақ тұрғын үйлерді орталықтандырылған ауыз су желісіне қосу да жоспарда бар. Тұрғындармен кездескен аудан әкімі елді мекендерді дамыту бағытында атқарып жатқан осы және өзге де жұмыстарға тоқталды. Биыл ауыз суды Ақбастыға, Тоқыбайға, Абайға бастап кеттік. Келесі жылы енді көктемде Абай Ақбастыныкін бітіріп береміз. Сосын Тоқыбай Абайдың жыл соңына дейін. Қалып тұрған елді мекендердің ішінде өздеріңіздікі де, бірақ енді өткенде айтқанымда осы жердің өзіміздің суымыз тәтті дедіңіздер ғой. Сондықтан сусыз отырған жерлерден енді бұл жерде болашақта қараймыз, оқшауландырылған су жүйесін тартып беру жағын қарастырып. Енді тағы да бір мәселе, көше жарығы толықтай жеткізіп аламыз деді. Келесі жылға мінекей ертең бюджетті бекіткенде салып беремін. Иә, келесі жыл ол көшені де бітіріп алдық. Сонымен көшеңізде свет болса, алаңыңыз болса, содан кейінгі мәселе енді ретретімен бола берер деп тұрмын. Жалпы биыл аудандық маңыз бар жолдарды жөндеуге республикалық және облыстық бюджеттен 6,8 миллиард теңге қаржы қаралған. Әкім Жолтаев, Рамазан Жүсіпбек, Төреқан Қожахметов, Қызылорда телеарнасы, Арал ауданынан.